Arma kadırlı telekörörmen. Hakim Abay, ğılımdı üröngende aqiqat pen, maqsat pen bilmek üçin üyrönbek kerek degen eken. Bugünkü efirimizdin konağı, ultumuzdun tarihin tügöndöp jürgön, belgili jazuvşı ğalım, tarih ğılımdarının doktoru, professor Tursunkan Zekenulu. Turseke, hoş geldiniz. Hoş gördük. Studiyamızga. Alğaşkı sorak, ärine tävelsizdigimizdin Biyıl 30 yıldığı soğan baylanıstı koyğım geledi. Jıl basındağı özünün mahalasında memleket başçısı Prezident Qasım Jomart Kemelulu tәуелсіздік бәрінен қымбат деп айтты. Әрине, тәуелсіздікке жетер іштеңе жоқ. Сен 30 жыл бұрын осы тәуелсіздік жариялағанда қандай жағдай дедіңіз, қайда едіңіз және қалай қабылдадыңыз? Рахмет. Ол кезде мен шетелде, атап айтқанда Қытай Халық Республикасының Үрімші қаласында едім. 1991 жылы 16 желтоқсан күні кешкі сағат 6-дан 40 минут өткенде Қазақстан өзінің тәуелсіздігін жариялады. Сол күні, сол күнді асыға аңсаумен тосып отырдық. Көрдіңіз бе? Енді не үшін солай? Өйткені біз бодандықтың, өгейліктің тақсіретін көп тарттық. Шынында тұтас қазақ халқы солай. Бұл тәуелсіздікті Кенесарыдан бастап айтатын болсақ, Кенесары кешегі алаш қайраткерлері шекараның сыртында болса да Оспан батыр кешегі желтоқсан жылдар осылардың барлығының қан мен терінің арқасында келді деп мен өзім ойлаймын. Бұның бодауын аз берген жоқпыз біз. Сондықтан біз үшін бұл ең үлкен құндылық, ең үлкен зарыға, асыға күткен бір сәт болды. Ақ түйенің қарны жарылды, мінекей. Біз одайы сол бас қосатын азаматтар сол күнді сол менің аядай жатағымда тосып отырып, сол құлағымызбен естіп, көзімізден жасымыз барлады. Мінекей. Сонда Қазақстанның бас алаңы тәуелсіздік алаңында Алматыдағы әуе толқынынан Олжас Сүлейменовтің Қазақстан жасасын бізді қазір ғана туысқан Түркия Республикасы таныды деп ұрандатып айғайлаған дауысын естідік. Мінекей. Радиодан. Радио ғой енді. Ол кезде Шалқар радиосы шетелдегі қазақтарға арнаулы түрде сол бағдарлама беріп тұратын, содан естіп отырмыз. Содан кейін ешала шетелден Азаттық радиосынан Қасен Оралтай ағамыз сүйінші сұрап жариялады. Көрдіңіз бе? Қазақстан шын мәнінде тәуелсіздік алды. Біз енді жасыратынымыз жоқ. Бүкіл одақтас республикалар бөлініп шығып жатқанда ака осы Қазақстан неге жарияламайды деп тағатымыз таусылып кеткені рас. Бірақ ештен кеш жақсы. Бәрібір жариялады. Сол күні енді төбеміз көкке жеткендей болды. Ол кезде қайда қызметте болдыңыз ба? Жоқ, студент болдыңыз. Ол кезде мен Шыңжаң ұлт істер комитетінің байырғы мұралар кеңсесі деген кеңседе аға ғылыми қызметкер болып жұмыс жасадым. Мұрағат архив қой қазір. Ол кәдімгі мынау ашылық ұлттардың қазағы бар, ойғыры бар, қырғыз, өзбек, татар секілді Шыңжаңдағы түркі мұсылман халықтарының көне тарихи әдеби мұраларын жинақтайтын, реттейтін, баспадан шығаратын, қорға сақтайтын сондай бір мекеме болады. Ал енді мынаны айтыңызшы, елбасы мемлекеттің негізін қалаушы Нұрсұлтан Назарбаев өзінің алғашқы қабылдаған шешімменен үлкен саясат ретінде қандастарымызды елге тарту жөнінде шешім қабылдап, ұран тастады. Сол қалай қабылданды сіздерде? Әрине, бұл алдымен дүниежүз қазақтарының бірінші құрылтайы ашылды. Бұл 92 жылдың күзіне қарай. Бұған бүкіл дүниежүзіндегі қазақтар тұратын елдерден делегаттар келді. Бірақ соған біздің Қытайдан делегаттар келе алмай қалды сол жолы. Қытайдан келе алмады? Белгілі бір себептермен енді. Оған
Kıtay ol gezde Kazakistan jaña täwelsiz el bolup jatkandıktan bunun siyasi bağıt bağdarın bağımday almadı. Sonuqtan bunu tosın kabıldadı. Bir ulttun elemdik kurultayı degen bu ne nerse degen turuqta karadı buğan. Özlerinin anau ulttuk siyasi konsepsiyasına kelmeydi. Mineki sonuqtan olar äri säri bolup ol jolu ökül jibere almadı. Artınan ikinci, üçüncü soların kurtarı hakkı. Artınan endi kelem degenderdin, elge qaytam degenderdin bärine kedergi bolğan joq şağar. Kedergi bolğan joq. Misalı biz Kazakistan tövelsizlik alasala Kazakistan'a köşüge kandandık. Aramızdan Ermeyebek Sağındık degen azamat barlığımızdan ötünüş tilegimizdi arkalap Almatı'a kep Almatı'da Kazakistan Jazışılar Odağı Kaldırbek Naymanbayev'tin kömögümen Несипбек Айтып ағамыздың көмегімен жүгіріп жүріп барлығымызға шақырту алып барды. Сол шақыртумен біз келдік. Келгенде Қазақстан Республикасының Қытайдағы төтенше өкілетті елшісі Мұрат Әуезов мырзаның алдына бірінші боп мен кірдім. Сонда Мұрат Әуезов қасында Меғали Тұрарбеков деген жігіт бар. Екеуі тікесінен тік тұрып қабылдады. Сөйтсем мен біздің елшіліктің босағасын аттаған алғашқы қазақ екенмін. Сонда айтты, сіз деді біздің осы елшілікке келген бірінші қазақсыз, және көшім деп келген қазақсыз, бұны ұрымдап отырмыз деп екеуі сондай деді. Және Қазақстанның көк байрағы бірінші рет көзіме оттай басылып, мен сол байрақты құшақтап сүйіп, тебіреніп кеттім. Және мұндай қызық жағдай болды. Мына байрақтан маған беріңіз бұл байрақты. Мен ана қарайған қалың орман қазағыңызға апарып осы байрақты көрсетейін, осы артымнан елді ертейін деп былай. Содан ол кісі ойбай ол болмайды, олай істесек болмайды, ол қайшы болады саясатқа, дипломатия жолына қайшы болады деп. Ол кезде енді жаспыз ғой жалындап тұрған. Сөйтіп ана туды байрақты сұрап отырмын. Бірталай адам көшті ғой сол кезде өрі. Көшті. Біз 93 жылы сәуірдің 9 күні Алматыға келдік. Алғашқы көш 4 семья Алматыдан, бір семья Шәуешектен көшіп тұр. Алғашқы Қытайдан көшкен ұжымдық көш болды. Жасыратыны жоқ, бүгінгі кездесуіміз осы сұхбатымыздың өзінің мақсаты бар. Ол мақсат жас ұрпақты ғылымға баулу, ғылымға тарту және шақыру. Ғылымға келіңдер деп. Ол үшін ғылым жолында жүрген өзіңіз сияқты биік дәрежеге көтерілген азаматтарды көрсету. Өмірін, ғылымға келу жолын көрсетсек деген негізгі мақсатымыз осы. Сондықтан да сіз жалпы ертеден шығармашылықпен айналыса бастаған екенсіз. Одан кейін оны ғылымға қосқан екенсіз. Осылайша жастай ғалым болуды аңсадыңыз да, жастай ғалым да бола білдіңіз. Осыған не түрткі болды, қай жерде бұл ғылымға қарай бой бұрдыңыз? Мен базалық білім дейміз ғой. Бұны негізінен Шыңжаң университетінің тарих факультетінде алдым, тарих мамандығын оқып жүріп. Одан кейін Пекин ұлттар университетінде екінші мамандығымды оқыдым. Енді осы мектептерде сабақ берген ұстаздар мықты болды. Шынын айту керек. Оның алды қазір Америкада Гарвард университетінде сол жақта сабақ береді ол ұстаздарым. Зерттеу жұмыстарыңыз алғашқы қай бағытта болды? Зерттеу жұмысы менікі. Қараңызшы, бұл көне өзіміздің арғы қазақ халқын құраған этностардың тарихын зерттеуден басталды. Мен университет бітіру жұмысым сол көне тайпалардың, ғұндардың қазақ халқы мен этникалық, этномәдени байланысы дегенге арналды. Ол кезде мен студентпін. Осындай тақырып алып, соны 2 жыл бойы кітапханадан шықпай зерттедім. Кәдімгі бір үлкен кандидаттық жұмыс жазғанда атсалыстым мен оған. Көрдіңіз бе? Қазір сол тақырыптың төңірегіндесіз ғой енді, менің білуімше. Сол тақырыпты жалғастырып келе жатырмыз. Осы тақырыптың қазір ірі зерттеушісіз қазір осы күні. Осы
Türküler tağırıbına ağıstı. Ülken elinde sol kezlerde, jana özünüz aytıp oturgan, kılımga yengen kezlerinizde, alğaşkı tırnağalılarınız şıkkan kezde, keyin Almatı'a kegen kezde, tuğundularınızda, ülken Marğasqa ağalarımızdan, Muhtar Mahavin'den, Şerkhan Murtaza'dan, Qabdeş Ağa Jumadilip'ten, ülken oğun bağalar alğan ekensiz. Men maqtanış sezinem, sol ağalarımın men üşin, men tural aytkan lemizderine. Men Kazakistan'a keles sala, arine, kayda barıp, kayda tıratınımızdı bilmeyi abdırap kalan jağdayımız var. Bırak yeah. Bizge jol görsetken ağalarımız boldı. Mısal Tursun Jurtbay meni ertip, Kazgu'dun tarih jane etnologiya kafedrasına apardı. Abdesh Tölebay bağamız. O kısa aparıp meni jañagı Kengis Koca Ahmet bağamızga tanıstırdı, şıgıstanuşu. Одан кейін менің докторлық диссертацияма Қамбар Атабаев атақты деректанушы Қазақстандағы сол кісі жетекшілік етті. Одан кейін Қаржекеңмен кездестік. Мен Астанаға келгеннен кейін Қаржекеге көміз бір үйде жатып тұрып жүріп сол қоян қолтық аға мен бауырлай болып кеттік. Ал енді Казгуға келген кезде аз ғана стипендия неге жетеді? Жаңағы аспирантураға түскен кезімде мен бір жағынан жазушылар одағында жұмыс жасадым. Сол кезде Жұлдыз журналының бас редакторы Мұхтар Мағауин ағамыз еді. Ол кісі мені қызметке алды. Қызметке алып, мен шетелдегі қазақ әдебиеті бөлімінің меңгерушісі болдым. Публицистика бөлімінің меңгерушісі болдым. Сөйтіп жүрген кезде менің тұңғыш сол повесім, хикаят делінеді ғой енді қазақша сол Жұлдыз журналында жарияланды. Сол жарияланған кезде Балған тауға барғандар деген сол Мұхтар ағамыз соны оқып шыққаннан кейін некеңіз Аттила тақырыбында жазылған. Аттила? Иә. Балған тауға барғандар. Иә, окей. Тарихи роман 20-шы жылы. Осы кітабым алғашқы нұсқасы сол Жұлдыз журналында жарияланды. Сол кезде жақсы екен. Құтты болсын. Мұхтар Мағауин ағамыз айтты ғой, сен енді үйсіз күйсіз жүріп осындай ірі кесек шығарма жаздың, енді үй алдың. Ол енді үкіметтен үй берді көшіп келгенде оралман ретінде. Көптеген жақсылықтар болды ғой енді. Сол кезде айтады, сен енді мынаны үйде отырып енді роман жаз дейді маған. Сен тарихи романдар жазатын жігіт екенсің, соған сенің мүмкіндігің мол екен деді. Сен тарихи роман жаз деді. Үй алдың сен енді деп сондай шабыт берді. Қабдеш ағам да сол осы еңбегімді оқып керемет тұжырымдаған екесің деп анау бастан аяқ оқып шыққан ғой енді. Үлкен қаламың қалмасын деп маған Жазушылар одағының баспалдағынан түсіп келе жатыр екен. Шығып келе жатқанда алдымнан кездесе қалып ағам сондай жақсы жақсы лебіздерін білдірді. Ал Шерхан ағам, ол кісі менің жаңағы Мұхтар ағамның шабыттандыруынан кейін жазған Көкбөрілердің көз жасы деген романымның комиссиясында болған еді. Ол жасырын конкурс болды ғой. Қазақстан тәуелсіздігінің 10 жылдығына арналған жабық әдеби конкурс болды. Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы оған демеушілік жасады. Мәдени министрлігі жариялады. Соған мен жабық түрде қатыстым. Сол комиссияның құрамында Марқұм Мақселеу ағамыз, Рымғали ағамыз, әкім Тарази ағамыз, тағы сол сияқты Төлен Әбдікөп ағамыз, Шерхан ағамыз болған. Сол комиссияда Шерхан аға кітапты оқып, аты белгісіз кімдікі екені белгісіз. Сосын кейін өзінің пікірін бір бетке жазған екен ол кісі. Бір бетке. Сонысын кейін маған берді, мынаны сақтап қой деп, үйде сақтаулы тұр сол пікірі. Дұрсеке, мен бір нәрсені айтайын. Мынау енді осы үш адамнан алған мақтау пікіріңіз, 300 адамнан алған мен пара-пар, өйткені үшеуі де мақтауға сараң кісілер негізінде. Олардан мақтау есту, жақсы бағайы алу үшін көп тер төгу керек. Сондықтан да үлкен тер төккеніңіздің арқасында, еңбегіңіздің арқасында бұның барлығы. Ал енді тағы бір жаңағы романдардан басқа бір қырыңыз сіздің аудармашылығыңыз. Солай ғой енді. Субихайды
Kazak'a jetkizgensiz. Osu kalay boldu, niye törtkü boldu, kaydan bastadınız? Subeykay'dan Kazak medeniyetinin tarihi jäne Kazak'ın jalpı tarihi degen eñbektärin audardım men. Jalpı 5 tomdan turat. 4 tomun jakında audarıp bolduk. Bul endi uzak waqıttan beri qaray, sonu 1940-cı yıldan beri qaray Kazak tarihi men aynansıp jürgen maman Kıtaydağı. Hazır markım bok bitti. Bırak endi bul kişi janağa Kazak'ın tarihine tutas karagan adam. Mineki tutas karaganda kalay deysiz bul. Jalpı etno teritoriya jağınan, jalpı kronologiyalık jağınan kenirek karap Kazak tarihini sonu erte zamandan bastap karastırgan ülken tarihşi. Bunun eñbekleri öte kundu. Bunun kunduluğu ol bizdin tarihi zerttevlerimizge, tarihnamalık adistama jağından, jan jaqtan bizge ülken oy saladı. Osı kişinin eñbegin 1998 yılı birinci kitabını audardım men. Onen keyin bu sözü 98 yılı tarih jäne ulttık tarih jäne Halk kelisim jılı degen bir prezidentin sonday elbasının jariyalaghan jılı boldu 98 yılı. Sol kezde Kazakistan Ulttık Gılım Akademiyasının akademigi Manas Kozbayev pen Dünyajüzü Kazaklar Kaumdastığı Töregasının birinci orınbasarı Kaldırbek Naymanbay bu kişini şakırdı. Bu kişi sol Şımjandağı Ulttık Gılım Akademiyasının bölümşesinin vice-prezidenti Jakın Mırzakhan men birge keldi. Келген кезде бул кишинин осы экинчи кол жазбасын бизге акеп берди. Өзү. Кол жазба түрүндө. Сол китепти кейин ал тууралуу макалалар жаздык, сүхбаттар өткөздүк Эгемен Казакстан газетинде. Сонун кейин бул азыркы биздин президентибиз, сол кездеги сырткы иштер министри Касым Жомарт Кемелұлы Токаев сол информацияларды окугандан кейин ал кишини мен чакырып Сол кезде ошо мен эки рет кездештим сырткы иштер министрлигинде. Сырткы иштер министрлигинде, Бейжинде. Жок, ошо жерде. Ошондо сырткы иштер министрлигинде иштеп жүргөн кезде. Ия, Токаев. Ал энди ошо былтыр гана Касым Жомарт Кемелұлы президент ретинде де сизди чакырды гой. Ия. Оган не түрткү болду? Оган ошо китепти аяктоом түрткү болду. Ошо китебим чыккандан кийин газет журналдарда ал тууралуу макалалар чыкты. Сұхбаттар шықты, сонан кейін бұл кісі бұл кітап шыққан екен деп мені іздеп көмекшілер арқылы сол Ақордада марапаттады құрмет орденімен. Дұрыс, енді президент марапатына лайықты еңбек етіп жатқаныңыз ол белгілі. Және материал жағынан қолдау жасады дегендей. Әрине. Ал енді осы материалдық жағынан қолдау жасады деді сізді. Солай. Жалпы енді содан туындады ма? Сол кезде ойында жүрді ғой, енді сөз жоқ. Өйткені мына осы жылғы 21-ші жылғы 1 сентябрьдегі өзінің сентябрьдің басындағы өзінің халыққа жолдауында берілген басты үкіметке берілген басты тапсырмалар ол ғылым білім саласына бағытталған екен. Оның ішінде жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, мені материалдық жағынан да қолдады деп. Иә. Сол жерде айтылды. Үлкен, белді, білікті ғалымдарды материалдық жағдайын жақсарту керек деді. Міне, осы жолдауда не түйдіңіз? Жолдауда ғылым білім саласына қатысты көптеген жаңа ойлар айтылған. Бағдарламалық сипатта. Қалай десеңіз, енді бұл біздің ғылым мен мәдениетімізді дамытудың түп тетігі білім ғой ол. Білім саласы. Мұғалімдердің жалақысын көтеруге байланысты айтқан. 1 миллиард 2 1 миллиард емес. 1,2 триллион теңге бөліпті келесі 3 жылға. Алдымызда басталатын 3 жылға. Бұл дегеніңіз 3 миллиард доллар. Алдағы 3 жылда біздің мұғалімдер 3 миллиард доллар ақша алады айлық ретінде. Бұл үлкен көмек. Одан кейін жаңағы
ғылымды дамытуға байланысты арнайы фон құру. Базалық фон дейді. Соны құруды айтқан осы. Бір тікелей қаржыландыру мәселесі. Іргелі ғылымды тікелей қаржыландыру. Тікелей қаржыландыру. Ғылымға осыншама көңіл бөлмей, ол бізді ғылым дамымайды. Ғылым дамымаса бізді өндіріс дамымайды. Біз қашанғы шетелдің ғылымына, шетелдің өндірісіне ек сүйеп отырамыз. Бұл өте дұрыс. Бұл Қытайда 70-ші жылдардың соңында қолға алынған мәселе. 79-ші жылы. Нәтижесі қазір міне. Е, қазір шығып отыр. Қазіргі Қытайдың бүтін ғылыми потенциалының көпшілік бөлігі 90% 79-ші жылдан кейін қалыптасқан ғылыми потенциалы. Неге сол кезде Дин Сяопин айтты, ғылым құрылтайын ашты мемлекетте тұңғыш рет 1979 жылы апрельде. Сонда оқу ағарту ғылымды дамытудың кілті деді. Ғылымды дамытуды алдымен оқу ағартудан бастады. Мұғалімнен бастады, педагогтан бастады. Қазірде сол із ғой мен. Содан ғылыми потенциал пайда болды. Мінекей солардың материалдық, техникалық базасын жақсартты. Көрдіңіз бе? Одан кейін президенттің жолдауында бір жақсы айтылған нәрсе мынау ғылымды ғылыми процестерді бақылау мәселесі. Мына жобаларды, ғылыми жобаларды комиссиялардың қызметіне қазір пікір бар дейді. Жаңағы жоғары жақтағы. Сондықтан оны жаңағы апелляциялық қызметі жақсарту керек дейді соған байланысты. Кейбір ғалымдардың жобалары өтпей қалады. Мысалы біздің Қажекенің жобасы өтпей қалды. Иә, ол кісі оймайлап отыр мысалы, менің жобам неге өтпейді деп. Енді осындайда апелляциялық бір механизм болатын болса, ол кісі арыздана алады ғой. Әрине. Дәлелдей алады. Арыздана алып, дәлелдеп, сол жерде өзінің ғылыми жобасын қорғауына болады ғой. Осындай механизм қалыптастыру керек деп ойлаймын. Ана жердегі комиссия. Өте дұрыс айтасыз. Ойда ол әлемде бар тәжірибе ғой. Иә. Ал жаңа енді президент бүгінгі жолдауы, биылғы жолдауы ғылым менен білімге көп байланысты болды. Оның алдында, есіңізде болса, былтыр тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына қарай өзіміздің енді тарихымызды қайтадан қарап, жаңа көзқараспенен жазу керектігін тапсырды. Әзірге 7 томның ар жақ бір жағында жазылса деген тапсырма алынды. Қазір сол тапсырманың орындау мақсатында Білім және ғылым министрлігі жедел арада, тез арада қаржы қаражат көзін тауып берді. Ұйымдастыру жұмыстарын тез арада жақсы өткізді. Ғалымдардың басын құрады, зерттеушілерді жинақтап, қазір жазылу процесі басталды. Соның белішінде өзіңізде жүрсіз. Қай тақырыпты, қай томдыға ие болып жатырсыз? Кімдер бар маңайыңызда? Мен енді ие болдым деп айта алмаспын, бірақ атсалысып жатқаным рас. Өйткені бұл мені алаңдатады бұл мәселе. Өйткені естіп те жатырмыз ғой жан жақтан. Қазақстан мемлекет қазақ мемлекет құрмаған халық деген сияқты әңгіме. Қазақ жерінің бір жағы басқа біздің жеріміз деген сияқты. Біздің жерімізге соғынғадап отырған тарихи тұрғыдан дау айтып отырған сонда елдер жан жағымызда толып отыр. Оны айтпасақ та түсінікті. Міне осыған төтеп беретін тарихи білім, ғылым керек бізге. Біздің тарихнамамыз осыған сай қызмет ету керек, отандық тарихнама. Отандық тарихнаманың белі әлі бекіген жоқ менің көзқарасымда. Бізде принципті, теориялық мәселелер әлі біз шеше алмай отырмыз деп айтуға болады. Жаңағы 7 томдық әрине мен бірнеше ретке жиындарына қатыстым. Тарих және этнология институтының директоры Қабылдиновке Зиябек оған өзімнің концепциямды ұсындым, өзім жазып бердім. Бұлай болу керек деген сияқты. Мысалы, екінші томға байланысты. Екінші том түркі қағанатынан Шыңғысханға дейінгі кезең. Бүтін түркі өркениеті, түркі мемлекеттілігі дәуірі. Осыған байланысты мен өзімнің концептуалды ойларымды қағазға түсіріп бердім және оның құрылымын жасап бердім өзімше.
Onu joba koy endi onu. O kay jerin alat, kay jerin koyat, osun berdim. Кейин ол жобамды Түрк академиясына да ұсындым. Дархан Қыдырәлі Мырзаға президенті. Енді қазір 3-ші томнан жұмыстар бар. Құдайға шүкір енді. Ал жаңа енді өзіңіз жаңа зерттеу кезеңін айттыңыз. Шыңғысханға дейінгі кезең деп. Енді сіздің Евразия ұлттық университетінде Гумилев атындағы профессор болып қызмет атқарып жатқаныңыздың өзінде үлкен символдық мән бар деймін. Өйткені ол ғимараттың ортасында күлтегіннің құлпытасы тұр. Не жазылып тұр сонда? Күлтегіннің құлпытасы біздің ғұмырлық құндылығымыз, мемлекетіміз үшінде, әрбір қазақ үшінде, әрбір түрік үшінде бұл үлкен тағдырлы жазу. Егер біздің мемлекетіміздің рухани, мәдени бағытында екі үлкен негіз бар дейтін болсақ, соның бірі біздің имандылығымыз, енді бірі біздің мемлекеттілік тарихи санамыз. Осы тарихи сананың негізі осы көне түркі ескерткіштерінде жатыр. Ондай ескерткіш ешбір елдің тарихында жоқ. Мен айтайын, тіптен бұл мемлекеттік мәселені тіке қозғаған. Тек қана мемлекеттілік мәселесін көтерген конституциялық мәнге ие мұндай орасан зор құжат, саяси құжат ол бір жағынан. Біздің түркі халықтарының, соның ішінде қазақ халқының түпкі мәдениетін, мемлекеттілігінің негізін айқындайтын құжат. Мұны біз жай қарасақ, жай бір ескерткіш ретінде қарамауымыз керек. Бұл біздің мемлекеттілігіміздің негізгі тұғыры, авағазығы. Осы тас ешқашан өзгермей бізге жеткен бабаларымыздың төл сөзі. Бір сөз артық емес, бір сөз кем емес. Оны ешкім өзгерте алмайды тас бетіндегіні. Көрдіңіз бе? Төл сөзі бабаларымыздың. Ал онда тек қана мемлекеттілік мәселесі көтерілген. Көрдіңіз бе? Үстіде көк аспан, астыда қара жер жарылған, екеуінің арасында адам баласы жарылған. Адам баласының үстінде ата бабам бұны істемей қалғандар отырған дейді. Біз осы сөзді қазір айта аламыз ба? Ол кезде олар айта алған. Сонда оларда қандай рух, қандай жігер көктің ұлы деп айтуға тұрарлықтай олар. Сөйтіп жүріп олар шығысы Қыдырқаннан батысы темір қақпаға дейінгі, Қара теңізге дейінгі даланы жаулаған, алған, атты амен дүбірлеткен бұл біздің бабаларымыз. Солардан бізге қаншама мұралар қалды. Оның бір бөлігіне біз ие болып отырмыз осы Қазақстан. Олардың этно территориясына мемлекеттік ауқымының бір бөлігінен де бәріне болмасақ та біз Қазақстан сол батыс түрік қағанатының шегіне ие болып отырмыз қазіргі күнде. Бұл қандай бақыт біз үшін. Біз түркі халықтарының ішінде бірден бір қара шаңырақта отырған, түркі қағанатының қара шаңырағында отырған елміз. Біз бұнымен мақтануымыз керек. Басқа халықтарда ондай бақтататын ескерткіші жоқ. Біз қазіргі таңда бұл жастарға осы тасты насихаттау жағында көп көңіл бөлгеніміз дұрыс. Қазіргі технологияға сүйене отырып, біз оны жарқыратып отырып, радио, телевидениеде мемлекеттік тарихи ұлттық сана деген осыдан туындайды. Ұлттық ар намыс жігер соның бәрі сол таста тұр. Тұрсеке, алтын уақытыңызды бөліп осы студияға келіп тамаша әңгіме дүкен құрғаныңыз үшін зор алғысымызды білдіреміз. Мен ойлаймын, жастарға, көрермендерге бұл пайдалы әңгіме деп. Сондықтан да шығармашылығыңызға табыс тілеймін. Әлі де болса сізден тосарымыз көп. Рахмет сіздерге де. Дала данышпаны Асан Қайғы жырау бір толғауында ғылымның қандай пайдасы білмесі жолға салмаса деп толғаған екен. Өткен тарихымыздың шындығын шынайы деректерге сүйене отырып, зерделеп жүрген ғалым Тұрсынхан Зекенұлының еңбектері халқымыздың келешегі үшін маңызды екені анық. Эфирде келесі жүздескенше сау саламатта болайық.